А-ның мәнін тауып, тексеруін орындаңыз. А қосылған 5 теңгелі 4. Бәлкім сіз жауабын біліп тұрған шығарсыз. Бірақ бұл жерде біз жүйелі түрде шығаруды үйренейік. Себебі алдағы уақытта бізде күрделі теңгелер кездеседі. Мұндағы А деп тұрғаны айнымалы, белгісіз сан. Яғни қандай санды 5-ке қосса 54 шығады. Мұнда бізде 5-тен құтылуымыз қажет. 5-тен құтылу үшін оған қарама қарсы таңбаны қосып жіберейік, яғни 5-тен азайтайық. Минус 5. Сонда бізде қарама қарсы таңбалы сандарымыз өзара жойылып кетеді. Тек қана жауабы А қалады. Тең. Бұл бізде теңдеу болғаннан кейін екі жақ бірдей болу қажет. Яғни біз сол жағына орындалған амалымызды оң жағына да орындаймыз. Минус 5-ті азайтайық. Минус 5. Сонда қарама қарсы таңбалы сандарымыз жойылып кетеді. Мұндағы бізде А-ның өзі қалады. А тең 54-тен 5-ті азайтамыз. 49. Жауабы 49. А-ның мәнін таптық. Енді оның тексеруін орындайық. 49-ды А-ның орнына қоямыз. Сонда А қосылған 5 тең 54 деп жазғанның орнына біз 49 қосылған 5 деп жазайық. 49 қосылған 5 тең 54. 49-ға 5-ті қоссақ 54 тең 54. Міне біз теңдеуіміздің мәнін тексердік.